Қайырлы күн достар, бұл менің YouTube'тағы ең алғашқы видеом. Видеоны бастамас бұрын мен сіздерге бір нәрсе айтайын. Мен өзімнің проектім жайлы досымның ойын білу үшін онымен бөліскен болатынмын. Бірақ оның ойы кішкене көңіл күй түсірді енді. Қазір сіздерге WhatsApp'тағы переписканы көрсете салайын. Досым, короче, мен аниме көретін білесің ғой. Сонымен енді анимеге, киноларға арнап қазақша YouTube контент жасайын деп жатырмын да. Полный айтып беріп ше, анимеде не болатынын барлығын. Қазақша контент жасайын деп жатырмын. Соған қалай қарайсың? Жалпы ойын қалай? Зор сияқты ше. Ал оның жауабы: жақсына жақсы ғой, но қазақша ешкім көрмейді походу. Зря, брат. На русском сделай что-нибудь дейді. Ал біз көңіл күй түсірмейміз. Құрметті достар, бұл видеода мен сіздерге One Punch Man-ның бірінші сезоны 14 минуттың ішінде толық көрсететін боламын. Видео эксперимент ретінде, бірақ сіздерге ұнайтын болса, әрі қарай жалғастырамын. Сен өзіңді герой сезініп, лайк немесе коммент арқылы қолдау көрсете аласың. Ал мен сіздерге видеодан жағымды әсер алуды тілеймін. Ендеше бастаймыз. One Punch Man анимесінде ең маңызды сәттердің бірі осыдан 3 жыл бұрын болды. Ол кезде Сайтама тылсым күші жоқ, жұмыс іздеп жүрген қарапайым адам болатын. Бір күні ол Крабланта деген құбыжықты кездестіреді. Екеуі әңгімелесіп, құбыжық панзеріне 2 сосок сызып берген ол баланы іздеп жүргенін айтады. Екеуі сөйлесіп жатқанда жаңағы бала алдарынан өтеді. Құбыжық баланың сазайын бермекші болады, ал Сайтама мұрынбоққа араша болады. Прикинь. Сонымен екеуі қырылып, Сайтама құбыжықты жеңеді. Сол сәттен бастап ол герой болу керек деп шешім қабылдап, күш алу үшін супер қаһармандық жаттығуларын бастайды. Келесі сюжетте Сайтаманың аспан мен жердің мстителі вакцинаменді жеңгені көрсетіледі. Содан кейін ең күшті ағайындардың жақтарын айырады, крышалонмен қырылып жеңеді және Сайтаманың ең эпикалық жеңістерінің бірі бірінші сериядағы жерасты құбыжықтарымен. Күресті сипаттау қиын, оның қалай болғанын көргенің дұрыс болады. Соңында бұл жай түс болған белгілі болады. Ұйқыдан оянып далаға қараса, сол жер асты адамдарын терезесінің алдынан кездестіреді және оларды бірнеше секундта жеңеді. Бірінші сериясы осылай аяқталады. Екінші серия Z қаласында Камариха есімді маса елдің шабуыл жасауымен басталады. Оны біздің екінші альфа кейіпкеріміз аулап жатады. Оның есімі Генос. Ол киборг және болашақ Сайтаманың шәкірті. Генос құбыжықты жалғыз жеңуге тырысады, бірақ өкінішке орай жақсы күрес көрсеткенімен ұтылып қалады. Аяқ асты Сайтама пайда болып, бір шапалақпен мамалатып өлтіреді. Генос Сайтаманың соншалықты күшті екенін көріп, ұстазы болуы өтінеді. Сол сәттен бастап шәкірті Генос пен ұстаз Сайтаманың оқиғалары басталады. Осы жеңістен кейін Сайтамаға өздерін эволюция ғибадатханасы деп атайтын құпия ұйым қызыға бастайды. Оның көшбасшысы дәрігер Генус Сайтама мұндай күшті қайдан алғанын түсінгісі келеді. Келесі эпизодта Сайтамаға эволюция ғибадатханасы құбыжықтарының тұтас отрядтары шабуыл жасайды. Оның ішінде Багамол, Фрогмен, Слугерос, жердегі айдаһар, брондалған горилла мен аң патшасы. Сайтама мен Генус бұлардың шаруасын тез бітіріп, горилладан допрос жасап, құпия ұйымды жою үшін эволюция ғибадатханасын іздеп жолға шығады. Содан соң екеуі эволюция ғибадатханасын табады. Генус ғибадатхананың жоғарғы бөлігін бірден жарып жібереді, ішіне кіріп дәрігерді іздеуге бет алады. Бұл уақытта ғибадатхананың ішінде дәрігер Генус пен сол ғибадатхананың ең күшті жауынгері Ашуро Кабуто әңгімелесіп жатады. Дәрігер Сайтаманы зерттеуге өлі немесе тірі болса да ұстап алып келуін сұрайды. Содан кейін Ашуро Кабуто мен дәрігер Сайтама мен Генус тауып алады. Анау мақұлық Генус дереу қабырғаға жабыстырып, Сайтамамен бөлік бөлмеде қырылады. Ашуро Кабуто күреспей жатып, Сайтаманың күшін сезіп, таңғалып сұрайды: қалай деп? Содан кейін Сайтама өзінің жаттығулары туралы, қуат шектегішін қалай сындырғаны туралы айтып береді. Нәтижесінде Ашуро Кабуто өзін біртүрлі сезініп, ашуланып, өзінің түрін жинап, Сайтаманы өлтіруге тырысады. Бірақ әдеттегідей, Сайтама оны бір соққымен арғы өмірге билет алып береді. Осының бәрін көрген дәрігер «Остановись, бейби» деп өз-өзін тоқтату дұрыс екенін түсінеді. Үшінші серия осылай аяқталады. Төртінші серия Тазбастар жайлы болмақ және оның басшысы Балталы бас. Осы серияда Сайтаманың негізгі антагонистерінің бірін көрсетеді. Оның аты Соник, нинзя герой. Соник жаңағы Тазбастарды өлтіруге жалданған болатын.
Сайтама лысыларды іздеуге шығады, өйткені оның да басы таз болғандықтан геройлық имиджіне кері әсерін тигізеді деп ойлайды. Сөйтіп Соник оларды бірінші тауып алып, барлығын өлтіре бастайды. Сайтама тек аман қалған балғабасты кездестіріп, бір соққымен киімсіз тыр жалаңаш қалдырып қуып жібереді. Жолда Соник Сайтамамен кездеседі, және оны жаңағы лысылардың бірі деп өлтірмекші болады. Ал Сайтама Сониктің екі бұтының арасындағы жұмыртқасынан ұрып, қимылсыз қалдырады. Соник не істерін білмей, бұл позор үшін әлі кек аламын деп уәде беріп кетеді. Сонымен 5-ші серияда геройлар қауымдастығына қосылу үшін 55-ші емтиханның басталған туралы хабарлайды. Сайтама мен Генос осы ассоциацияға кіру үшін емтиханда бақтарын сынайды. Сайтама өзінің күшінің арқасында барлық рекордтарды бұзып, нәтижесінде Сайтама С класс атағын алады. Генос болса одан 3 класс жоғары С класс дәрежеге ие болады. Содан соң А классының батыры жылан Сайтамамен қырылады, нәтижесінде сәкең жыланның басын жерге тығып жібереді. Сосын Генос пен Сайтаманың арасында күрес жаттығу басталады. Генос бойындағы күшінің барлығын жасайды. Өкінішке орай ол Сайтамаға бір оғын тигізе алмайды. Жаттығу мұнымен бітпейді, ал біз болса қалай болғанын музыкамен бірге көрейік. Бесінші эпизодтың соңында бізге бірінші класстағы кейіпкерлерді көрсетеді. Оның есімі Амай Маск. Ол Геносты бірден С классқа өткенін байқап, әңгімелесуге шақырады. 6-шы серия Сайтама Геностың жаттығуларын ойлаумен басталады. Ойлана келе оған не үйретерін білмей. Кейін сәкең зұлымдарды іздеу үшін қалаға барады. Ақырында ешқандай зұлымдарды таппайды. Есесіне кек алуға келген Соник табады. Ал Сайтама әлі Сониктің атын есіне түсіре алмай, розовый слоник деп айтады. Осы конфликтке Жолбарыс Майка деген герой араласады. Ол өзінің қаншалықты сұмдық екенін көрсетуге тырысады. Ақырында Соник кездейсоқ Жолбарыс Майканы ұйықтатып жібереді. Ал Сайтама Сониктің шаруасын бітіреді. Өйткені ол бейбіт тұрғындарға шабуыл жасай бастайды. Соник бейбіт тұрғындарға шабуыл жасаған үшін түрмеге түседі. Содан кейін бізге бірінші рет Ацумаки деген екінші С класстағы герой қыз көрсетіледі. Өзінің қарсыласын таба алмай, жүйке шығарған қыз ғой короче. Кейін қаладан келген елесті іздеу миссиясы басталады. Ол елестің аты Комбо Монстр. А классындағы екі кейіпкер осы құбыжықпен шайқаста жеңіліп қалады. Үйге қайтып келе жатқан Сайтама бұл құбыжықты кездейсоқ кездестіріп, теңіз балдырын сатып алмаған есіне түсіп, сол құбыжықтан теңіз тамағын жасап жейді. 7-ші серияда алып метеорит жерге жақындап келеді. Ол метеорит планетаны жойып жіберетіндей күші бар. С класс статусы бар 3 кейіпкер Генос, Бэнк және Металл рыцары бұл метеоритті жоюға тырысады. Бірақ өкінішке орай ештеңе шықпайды. Сол сәтте Сайтама метеоритті жояды. Бірақ қалдықтары қаланың көп бөлігін жойып тастайды. Екі герой Сайтаманы көре алмай, оған қаланы қираттың деп жала жабады. Адамдар Сайтаманы айыптай бастайды. Оларға сәке өте ауыр жауап беріп, 5 әріппен боқтап жегізіп жібереді. Кенет Генос пайда болып, Сайтаманы тыныштандырып, екеуі қалаға қайтады. 7-ші эпизодтың соңында үйлеріне аман-есен оралады. 8-ші эпизодта бізге теңіз монстрларының шабуылдары көрсетіледі. А классындағы герой Стингер олармен шайқаса бастайды. Ол біразын өлтіреді, бірақ теңіз патшасы пайда болып, Стингерді бір соққымен ұйықтатады. Содан кейін бізге Найзағай Макстың теңіз патшасын қалай жеңуге тырысқаны көрсетіледі. Бірақ одан да түк шықпайды. Көмекке С класстағы герой Гома Зек пен түрмеден қашып шыққан Соник келеді. Олар теңіз патшасын ұрып соғуға тырысады, бірақ теңіз патшасы Гамазекті сындырып тастайды. Соник болса Себастьян болып кетеді. Теңіз патшасы адамдардың топтап тығылып тұрған жеріне бет алады. Кей геройлар оны тоқтатуға тырысады, бірақ олардан түк шықпайды. Батырлар қауымдастығы Сайтамаға теңіз патшасының қайда екенін айтады. Ол сол жерге аттанады. 9-ші эпизодта бізге Геностың теңіз патшасына шабуылы көрсетіледі. Ол патшаның бетінен от шапалағын жегізіп жібереді. Теңіз патшасы Геностың қолын жұлып алады. Генос тең дәрежеде бір қолымен қырылады. Бұл Геностың мықты герой екенін көрсетеді. Өкінішке орай Генос жеңіледі. Содан кейін күші жоқ шабандоз келеді, бірақ ол Сайтама келгенге дейін уақытты ұстап тұрады да жеңіледі. Содан кейін Сайтама келіп, теңіз патшасын бір соққымен тас талқанын шығарады.
Бірақ халықтың арасынан бір адам Сакеңнің күшіне сенбей тағы да іріткі салады. Оның алаяқ екенін айтады. Ал Сайтама болса олардың бастарына күліп үйіне кетіп қалады. Сайтама үйінде адамдардың алғыс хатын оқып, сонымен қатар С классының ішінде бірінші орынға көтерілген туралы хатты табады және оны батырлар қауымдастығына шақырады. Оған бірінші кезекте осы С класста қалуды немесе Б классына өтуді ұсынады. Сайтама Б классына қалуды шешеді. Осымен 9-шы эпизод аяқталады. 10-шы эпизодта бізге екінші С класстағы Тацумаки мен ежелгі корольдің арасындағы шайқасты көрсетеді. Тацумаки аспаннан метеорит шақыртып, оны өлтіріп жібереді. Сосын Сайтама мен Генос С класс геройы Бэнк күміс ауыздың мектебінен тап болады. Кенеттен батырлар қауымдастығына хабаршы кіріп, барлық С класстағы геройлардың шұғыл жиналатын туралы хабарлайды. Олар да сол жерге шақырылады. Кеңсе жиналысында Сайтамамен бірге отыратын С класстағы барлық кейіпкерлерді көрсетеді. Содан кейін барлығы ұлы көріпкелдің бұл жер жойылып кететін жайлы жорамалын естиді. Жиналыс кезінде қауымдастықтың кеңесіне аспан патшасы басқарған банда әуеден шабуыл жасайды. Бірақ бөгде ғаламшарлық жауынгер Мельзаргард оларды өлтіреді. Кейін әуе кемесі түседі. Сол кемеде Мельзаргардтың басшысы Поросан да бар. Жаңағы көріпкелдің барлық айтқандары болып жатады. А қаласының 99% жойылады. Сайтама бірден алып кемені жоюға келеді. Содан кейін бізге Мельзаргард мен атомды самурайдың шәкіртінің күресін көрсетеді. Оны атомдық самурай және С классындағы геройлар құтқарады. Әлемде бұрын соңды болмаған қауіптілік жайлы дабыл қағылады. Ал кеме ішіндегі Сайтама кемені бөгде планеталықтардан тазартып, жеңіп, кеме бастығын іздеуге аттанады. 11-ші эпизод бөтен планетаның көшбасшысы Лорд Барростың Сайтаманың шабуылы туралы білгеннен басталады. Содан кейін бізге С классынан шыққан батырлардың Мельзаргарға қарсы шайқасы көрсетіледі. Олар ақырында оны жеңеді. Шайқас өте керемет болды. Оның қалай болғанын бірге көрейік. Содан кейін бізге Сайтама мен тағы бір күшті жауынгер Гергансуппен қалай қырылатын туралы көрсетіледі. Ол оған әртүрлі қоқыспен тастарды лақтырмақ болады. Нәтижесінде Сайтама өзіне тас лақтырып, оны екіге бөліп тастайды. Осыдан кейін бөгде ғаламшарлықтар қаланы бомбалап, барлық тірі жанды жоюды шешеді. Әуе кемесі барлық мылтықтарынан оқ жаудырады, бірақ барлық снарядтарды Тацумаки өзінің телекинез арқылы оқтарды айналдырып кемеге жібереді. Нәтижесінде оқтар өздеріне тиеді. Ақыры Сайтама кеменің иесі Борос мырзаны табады. Борос Сайтаманың күшін байқап, төбелеске кіріседі. 12-ші бөлім. Сайтама мен Борос арасындағы шайқастар басталады. Бұл күреске ерекше назар аударуды сұраймын. Өйткені Борос Сайтаманың ең мықты қарсыластарының бірі. Олардың жекпе-жегі ерекше назар аударуға тұрарлық. Нәтижесінде Сайтама жеңеді. Борос оның мықты екенін мойындайды. Кейін бір фрагмент көрсетіледі. Онда бірінші А класс геройы Амаймас қаланы жойдыңдар деп С класс геройларына әңгіме айтып, тұтқынға алынған бөгде ғаламшарлықтарды өлтіріп кетіп қалады. Бірақ Амаймас соғысқа өзі қатыспады. Содан кейін металл рыцарі пайда болады. Ол кеменің қалдықтарын зерттеуге алып кетеді. Сайтама кемеден шығып, Геносқа жеңіс туралы айтып жатқанда, кенеттен Тацумаки пайда болып, Сайтаманың Б классынан екеніне, Боросты жеңгеніне сенбей әңгіме айтады. Генос оны осы сөз үшін орнына қоюға тырысады. Тацумаки оны тауға жабыстырып жібереді. Беншал пайда болып, Тацумакиді тыныштандырады. Бірінші сезон міне осымен аяқталды. Барлығына рахмет. Келесі видеода кездескенше. Сәттілік сенің жаныңда болсын.